Қайырлы күн, достар. Бүгін сіздерге осындай песочный дәмді печенье пісіріп көрсетемін. Егер де менің рецептерім сіздерге ұнап жатса, каналыма тіркеліп, лайк басып, коммент жазып, қоңырау шалуды басуды ұмытпаңыздар. Не істеу үшін керек заттар. Ең алдымен заттарымды дайындап аламын. 250 грамм сары май керек. Сіздерде маргарин болса да болады, бірақ менде сары май дәмдірек болады. 2 жұмыртқа, 50 грамм шекер, ванилин 5 миллиграмм. Және 5 миллиграмм разжигатель. Майымды ертіп алдым. Енді оған 2 жұмыртқамды салам. Шамалы аластым. Екеуі бірдей масса болған соң. Енді шекерім салам. Онда жақсылап қозап араластырамыз. Шекеріміз еру керек. Миксермен араластырып алсаңыздар да болады. Енді ванилин салам. Разлиқтіл салам. Менде бір пашықты 5 миллиграмм болғандықтан бәрін салам. Араластырамыз. Разлиқтіл сағаннан кейін өзі көпірше бастайды. Жақсылап араластырып. Ұн салатын боламыз. Ұн менде алдын ала еліктен өткізіліп алынған. Осы ұнды салып, жайлап араластыра бастаймыз. Менде осындай майлы теста пайда болды. Қазір сіздерге ішін үзіп көрсетем. Іші, мынандай тестаның ішінде үзіліп тұру керек. Сонда әдемі печенье шығатын болады. Тестаны осылай екіге бөліп аламын да, бір бөлігіне какао қосатын боламын. Бір бөлігін осы күйінде қалдырамын. Какаоны қосып, илейтін болам. Ал екінші бөлігіне шамалы ұн қосамын. Өйткені бірінші бөлігіне какао қосқандықтан екінші бөлігі жұмсақтау болып қалады. Сол үшін какаоның көлемінде ұн қосып бұнда илеймін. Екеуі сонда бірдей болады. Екеуі дайын болды. Енді пішеніміздің формасын жасай берсек болады. Осылай жайып аламын. Бірінші какао қосылған қоңыр тестаны. Сөйтіп кофенің крышкасының көмегімен осылай ойып аламын. Бәрін осылай ойып алғаннан кейін ортасындағыларды алып қайтадан дөңгелектеп жайып онда осылай формамен ойып алуға болады. Енді ақшыл тестамызды жайып, оны да сол кофенің крышкасының көмегімен өстіп ойып аламын. Енді осындай форма жасайтын боламыз. Қалай істейтінін қазір көрсетемін. Кезек-кезек екі кесіліп алған, дөңгелектеп алған нәрсені бір-біріне қаттап қойып, осылай ішке қарай айналдырып, осындай форма жасайтын боламыз. Қазір көрсетемін жақсылап. Кезек-кезек қоямыз осылай. Сосын жайлап ішке қарай бұрып, соңғыны біріншінің астына қарай итеріп қоямыз. Сонда осындай форма шығады. Осылай қайталап печеньенің формаларын жасап аламыз. Тағы бір рет көрсетем. Үш ақшылын, үш қоңырын қатар қоямыз да, соңғысын біріншінің астына қарай тығып,
қатар қатар қойып осындай формада шығады. Енді бетіне аздап шекер себеміз. Şeker sepey ak koysa da bolat. 180 градуста 15 минутта pişirip alamız. Mana pechenyemiz pişti. Itısqa salıp körsetem. Osınday pechenyemiz, dämdi pechenyemiz dayın boldı. İşini süp körsetem qazir. İşi ütülüp tur.